Президент Нұрсұлтан Назарбаев Әбу-Дабидің мұрагер ханзадасы, Біріккен Араб әмірліктері қарулы күштерінің жоғарғы бас қолбасшысының орынбасары Мұхаммед бен Заид әл-Нахаянмен кездесті. Екеуара әңгімеде сауда-экономикалық, инвестициялық және мәдени-гуманитарлық салалардағы екіжақты қарым-қатынастардың басымдығы бар мәселелер қарастырылды. Сонымен қатар Нұрсұлтан Назарбаев пен Мұхаммед бен Заид әл-Нахаян өңірлік және халықаралық күн тәртібінде тұрған өзекті мәселелерді талқылады. Мемлекет басшысы Біріккен Араб әмірліктерінің даму қарқыны жоғары екеніне назар аудара отырып, екі ел арасындағы өзара іс-қимыл соңғы жылдары барлық негізгі бағыттар бойынша нығайғанын атап өтті. Әңгіме барысында таяу шығыс елдерінің ішінде Біріккен Араб әмірліктерінің Қазақстандағы негізгі инвесторлардың бірі болып отырғаны да айтылды. Тығыз ынтымақтың мысалдары ретінде Астанадағы көп функционалды Әбу-Даби Плаза кешенінің құрылысын Әл-Хиляль банк пен Қазақстандағы Фалах бірлескен инвестициялық қордың қызметін айтуға болады.